Сәлем! Мен Бақтыбай Жолбарысұлы атындағы номер 18 орта мектеп лицейінің 10 сынып оқушысы Тоқтабек Қуанышпын. Мен мектеп президенті болсам, мектептегі тегін қосымша сабақтардың жиі болуына үлесімді қосар едім. Менің жоспарымда айына бір рет тематикалық кеш ұйымдастыру. Ол кештің арқасында балалардың мектепке деген ынталары мен құштарлықтары ашылады және де сынып арасында өзара ұйымшылдық орнайды. Тематикалық кештің талаптары: берілген тематикаға байланысты киімдер дайындау, әшекей бұйымдар жасау, әз-мәзірін дайындап, көрініс қою. Менің келесі жоспарым — клубтар ашу. Ол дегеніміз балалардың хобби, яғни сүйіктісімен айналысу. Мысал келтіретін болсақ, ән, би, шахмат, спорт, театр үйірмелерін ашу. Ол балалардың жарқын болашағына деген бір қадам аттауына көмегін тигізеді. Мені президенттік сайлауға қатыстырғандарыңызға рахмет. Менің мақсат жоспарларым орындалуына сенемін. Назарларыңызға рахмет.